Армыстар, ардақтағайын, эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Гүлназ Қаукен. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарынан тоқталып өтсек. Парламент сенатының депутаты Дүйсенғазы Мусин Жарма ауданында болды. Іссапар барысында сенатор тұрғындармен кездесіп, әлеуметтік нысандарды аралады. Семейде танымдық өлкетану экспедициясы өтуде. Алматы мен Атырау мектептерінен келген саяхатшылар шаһардың тарихы мен мәдениетін зерттеуде. Семейлік спортшылар семсерлесуден өткен республикалық турнирден жүлделі оралды. Жерлестеріміз жалпы командалық есепте бірінші орынға ие болды. Осы және өзге де ақпарат жөнінде толығырақ. Парламент сенатының депутаты Дүйсенғазы Мусин елбасы жолдауын түсіндіру мақсатында Жарма ауданында болды. Сапары барысында сенатор тұрғындармен кездесіп, әлеуметтік нысандарды аралап шықты. Сенат депутаты алдымен Суықбұлақ кентінің тұрғындарымен кездесті. Жиынға елбасы жолдауы арқау болды. Дүйсенғазы Мағауияұлы халық табысының өсуі өмір сапасының артуына себеп екендігін келтіре отырып, бюджет қаражатын тиімді пайдалану, білім сапасын көтеру және тағы басқа мәселелерге тоқталды. Халық қалаулысы бұдан кейін Шар қаласындағы технологиялық колледж ұжымымен кездесіп, елбасы жолдауында жастарға ерекше көңіл бөлінгендігіне тоқталды. Жалпы жастар жақсы қабылдап отыр. Қай жерге қай ауданда болсақ та өте бір жақсы бір істер бар жақтарда талқыланған. Бүгінде қызу талқылап, ұсыныстарын беріп, жұмысқа жаңағы келесі жылы жастар жылы деп жатса, оны жақсы қабылдап жатқаны айқын көрініп тұр. Сенатор Тұрсынов атындағы мектепте болып жағдаймен танысты. 320 орынға есептелген білім ордасы заманауи талаптарға сай. Дүйсенғазы Мусин оқушылармен тілдесу барысында жас ұрпақтың ағылшын тілін білу керектігіне және мамандық таңдағанда инженерлік бағыттарға назар аударуларына тоқталды. Кездесу барысында ұстаздар мұғалім мәртебесі туралы заңның қажеттігі жайындағы бастаманы зор ықыласпен қабылдағандарын жеткізді. Педагог мәртебесі туралы заң қабылданатын болса, мектебіміздегі алтын белгі өте үздік білімді оқушылардың барлығы осы педагогика саласын таңдайтынына сенім мол. Дүйсенғазы Мусин жоғары палата депутаттарының бұл мәселені жан жақты талқылап, қабылдауға әзір екендіктерін жеткізді. Жағдай жасауымыз керек. Мен ойлаймын, осы заң жобасы дайындалады. Бұнда жаңағы мұғалімдердің жалақысы, еңбекақысы, тұрмыс жағдайы жалпы мұғалімнің мәртебесін көтеруге кешенді іс-шаралар дайындалады деп. Депутат келесі кезекте әлеуметтік қызмет көрсету бөлімшесінің жұмысымен танысты. Мұнда мүмкіндігі шектеулі жандармен қатар жалғыз басты қарттарға қызмет көрсетіледі. Сапар аясында Дүйсенғазы Мағауияұлы Сұлусары ауылындағы мектептің спорт залының ашылуына қатысты. Ол нысанның іске қосылуымен болашақта дені сау ұрпақтың спортты дамытуға үлес қосатындықтарына сенім білдірді. Арсыл Мадывасова, Қуаныш Смағұлов, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Енді семейліктер мемлекеттік қызметтің Б корпусына өту үшін тиісті тестті қаламызда да тапсыра алады. Бұған дейін үміткерлер оны тапсыру үшін Өскемен қаласына баратын. 20 орындық тест тапсыратын жаңа зал астаналық операторлардың бақылауымен жұмыс жасайды. Мемлекеттік және құқық қорғау қызметтеріне өту үшін тест тапсыру залы қаламызда қазан айынан бастап ашылған. Бүгінде мемлекеттік тілді меңгеру мен заңнамаларды білу бойынша 13 адам тест тапсырған. Қажетті балға қол жеткізгендер келесі сынаққа жіберілген. Компьютерлік тест онлайн тәртіпте жүргізіледі. Семей қаласында ашылуы жақын жердегі аудандарға, Семей қаласының тұрғындарына өте қолайлы, себебі бұрын біздің Семей қаласының тұрғындары осы маңайдағы аудандардың барлығы Өскемен қаласына барып тапсыратын. Тест тапсыру барлық заң талаптарына сәйкес жүргізіледі. Зал бейне бақылау камераларымен жабдықталған. Компьютерлер жұмысы Астана қаласындағы орталық операторларының бақылауында. Бұл өз кезегінде тестілеудің ашық түрде өткізілуінің дәлелі, дейді мамандар. Орталық операторлары бағдарламаны өздері қосып, үміткердің тестілеуден өтуін бақылап отырады. Соңында нәтиже шығарылады. Жауап Астана қаласынан келеді, яғни мұнда бұл шараларға ешкім араласа алмайды. Тест тапсыру залы Байтұрсынов көшесі 36-шы үйде орналасқан. Сынаққа электронды үкімет порталы арқылы жазылуға болады. Сертификаттар үміткер мемлекеттік немесе құқық қорғау қызметіне орналасқанша жыл бойы жарамды. Бақыт Күлқазиев, Мерей Жақманов, Семей телеарнасы.
Елбасының рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру мақсатында қаламыздағы физика-математикалық бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебі танымдық өлкетану экспедициясын өткізуде. Шараны дербес білім беру ұйымы ұйымдастырды. Оған Алматы мен Атырау қалаларының зияткерлік мектептерінен келген үздік оқушылар қатысуда. Танымдық сапар барысында жас ғалымдар шаһардың тарихи-мәдени нысандарын аралап, жобаларына сәйкес зерттеу жүргізуде. Назарбаев зияткерлік мектептерінде туған елге тағзым танымдық өлкетану экспедициясы 2012 жылы қолға алынған шара әр өңірде түрлі тақырып бойынша өтуде. Шаһарымызда ол Семей руханият пен мәдениет орталығы тақырыбын қамтыған. Мақсаты өскелен ұрпақты отан сүйгіштікпен туған елінің тарихын зерттеуге баулу. Бұл жолғы экспедицияға Алматы қаласының физика-математикалық және Атырау қаласының химия-биология бағыттарындағы Назарбаев зияткерлік мектептерінің оқушылары қатысуда. Оған белсенді әрі үздік оқитын 12 оқушы іріктелген. Семейге деген қызығушылығымыз өте мол, өйткені бұл Семей қаласы ұлы Абай, ұлы Шәкәрімнің өлкесі. Тарихымызға қарасақ, Алаш партиясы және де Семей қаласы Ресей мен Қытайды байланыстыратын болғандықтан бізге өте бұл қаланы зерттеуге қызығушылығымыз мол болды. Танымдық сапар барысында оқушылар шаһардың көрікті жерлерінде болып, жобаларына қажетті ақпаратты Абайдың қорық мұражайын аралай отырып толықтыруға мүмкіндік алды. Сондай-ақ қазіргі заман тарихын құжаттандыру орталығының жұмысымен танысып, Курчатов қаласындағы ұлттық ядролық орталық пен Шүлбі су қоймасына саяхат жасап, зерттеу жұмыстарымен шұғылданады деп жоспарланған. Сонымен қатар Семейдегі кәсіпорындарды аралап, өңірдегі орман және мал шаруашылығы салаларының ерекшеліктерін сараламақ. Саяхатшылардың сапарлары Абайдың туған жері Жидебайда жалғасатын болады. Біздің балалар осы тарихи Семей қаласының тарихи, мәдени, географиялық тұстарын зерттеуге келді. Негізгі зерттеушілік бағытымыз 7 күнге созылған, әр күн тәртібі бойынша әр күні әр түрлі тақырыптар бар. Мысалға, бүгінгі біздің тақырыбымыз Семей қаласындағы тарихи, мәдени ескерткіштерді аралау және де осы қалада орналасқан өлкетанулық музейлерді аралап, соны балалар танымдық дағдыларын дамыту болып табылады. Атап өтерлігі, әр саяхаттан кейін экспедицияға қатысушылар түрлі тренингтерге қатысып, өзара пікір алмасады. Ұйымдастырушылардың айтуынша, оқушылар сапар барысында алған білімдерін басшылыққа ала отырып, машықтарын зерттеу жұмыстарында пайдаланады. Танымдық өлкетану экспедициясы қазанның 28-іне дейін жалғасады. Гүлназ Қаукен, Мерей Жақманов, Семей телеарнасы. Семейде әскерге шақырылғандар үшін арнайы шара ұйымдастырылды. Әскерге шақырылушылар күні ретінде аталып өтілетін салтанатты жиын дәстүрлі түрде жыл сайын қолға алынады. Биыл атаулы күнге орай мерекелік концерт өтті. Оған соғыс ардагерлері, әскери қызметкерлер мен әскерге шақырылушылар қатысты. Дәстүрлі шара шығыс өңірлік әскери қолбасшылығының қорған жөндегі басқарма мен қаламыздағы облыстық тарихи өлкетану мұражайының атсалысуымен өтті. Әскерге шақырылушы күніне орай концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Шараға соғыс ардагерлері, интернационал жауынгерлер, әскерге шақырылушылар, қаламыздағы колледж студенттері мен мектеп оқушылары қатысты. Послание президента сейчас. Елбасы жолдауында патриоттық тәрбиеге үлкен көңіл бөлінген. Бүгінде жаңа қазақстандық патриотизм сынды жаңа түсінік бар. Сондықтан біз өскелең ұрпақты патриоттық рухта тәрбиелеу бойынша ауқымды шараларды қолға алдық. Осы сынды шаралар болашақ сарбаздарды отан сүйгіштікке баулып, бойларында Қазақстан әскерінің қатарына қосылу құлшыныстары артады деп ойлаймын. Шара барысында ардагерлер әскер қатарында борыштарын өтеп жүрген кездерін еске алып, бүгінгі жас ұрпақтың лайықты тәрбиесіне байланысты ой бөлісті. Жастармен жүргізіліп жатқан жұмыс нәтижесін байқайтын болсақ, өскелең ұрпақтың болашағы зор деп сеніммен айталамын. Бұған елбасымыздың алдағы жылды жастар жыл деп жариялаған дәлел. Шара барысында жастар соғыс ардагерлерімен пікір алмасып, өздерін қызықтырған әскери қызметке байланысты түрлі ақпарат алды. Мұндай кездесулердің жастар үшін маңызы өте зор, дейді болашақ сарбаздар. Біз қазіргі жастар өзіміздің алдымызда тұрған отанды қорғау борышын жақсы түсінеміз. Әскерге баратын жастар атынан отанды қорғауда халқымыздың сенімін ақтаймыз деп ант етеміз. Атап өтерлігі, биыл еліміздің қарулы күштер қатарына 40-тан астам бозбала шақырылған. Олар отан алдындағы борыштарын еліміздің түрлі өңірлерінде өтейтін болады. Гүлназ Қаукен, Елжан Мақзумов, Семей телеарнасы.
Астанада 800 адам марафонға қатысты. Сөзден іске шара саясында тұрғындар денелерін шынықтырып, алғашқы медициналық көмек көрсетудің тәсілдерін меңгерді. Олардың ішінде шетелден шақырылған 90-ға жуық қонақ бар. Осылайша денсаулық сақтау ұйымдары күнделікті жаттығу жасау, жүгіру, салауат өмір салтын сақтау туралы айтып қана қоймай, іс жүзінде дәлелдеп насихат жүргізді. Шара кезінде дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бас директоры Тедрос Гебрейесус, Астана қаласының әкімі Бақыт Сұлтанов, денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов еріктілермен бірге сапқа тұрды. Бұл шараның аты енді сөзден іске деген сөз. Мысалға біз көбіні былай істе деп дәрігерлер, мысалға медициналық қызметкерлер айтамыз. Тамақтың мынадай түрін іш, мынадай тамақты ішпе дейміз. Бірақ іс шара ішінде соны көрсету керек. Семейлік спортшылар семсерлесуден өткен республикалық турнирден жүлделі оралды. Жерлестеріміз жарыстан алған әсерлермен бөлісті. Қазақстан Республикасының кубогы Алматы қаласында қазан айының 9 мен 15 аралығында өтті. 23 жасқа дейінгі спортшылар өнер көрсеткен сайыста жалпы саны 10 команда сынға түсті. Оған семейден 12 спортшы қатысты. Спорттық дода нәтижесі бойынша жерлестеріміз командалық есепте бірінші орынды еленді. Ерлер арасынан Тамерлан Қалиев алтыннан алқа тағынса, Ниязбек Сафинов қола жүлдеге ие болды. Спортшылар ел құрамасының сапына алынды. Ал қыздар арасынан Ольга Королева күміш жүлдеге ие болды. Сондай ақ Аяулы Өтеуленова мен Даяна Түсіпжанова өзара үшінші орынды бөлісті. Соревнования интересные были. Жарыс өте қызықты өтті. Ересектермен қатар жасөспірімдер де сайысқа жақсы дайындалған. Тәрбиеленушілеріміз өздерін көрсете білді. Очень хорошо проявили себя наши молодые. Әсіресе жасөспірімдер ерекше өнер көрсетті. Олар алдағы уақытта да жеңіс тұғырынан көрінеді деп сенемін. Бұл тұрғыда жаттықтырушылардың да еңбегі зор. Семсерлесу ұнайтындықтан бұл спортпен әлі де айналыссам деймін. Бүгінгі айтарымыз осы. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.